Ене мен келін ғибратты әңгіме. Баяғыда 70-тегі кемпірдің жалғыз ұлы мен келіні, 7 жасар немересі бар екен. Кемпір байғұсқа келіні күн көрсетпепті. Бір күні қолынан түк келмейтін кемпірді бағып не қыламыз, бәрібір пайдасы жоқ. Одан да тауға барып тастайық, дейді күйеуіне. Олар қартананы жәшікке салып алып үйден шығады. 7 жасар немересі мен де барамын деп қыңқылдап қоймаған соң, оны да ертіп алыпты. Кемпір тауға жеткенше жол бойындағы қураған бұтақтарда тере беріпті. Немересі, әже, бұны не қыласыз деп сұраса, кемпір, таудың төбесіне шуғын шығасындар-ау, бірақ қайтар жолды таба алмай қаласындар ма деп қорқамын. Үйге жетулерің үшін белгі ретінде жинадым, деп жәшіктегі қураған бұтақтарды тау жолына бір-бірлеп тастап отырыпты. Келіні мен баласы таудың басына шығып, кемпір отырған жәшікті қойып қайтуға оқталады. Бала айтады: әжем осында қала ма? Қалады. Неге? Кәрі кемпірдің бізге не қажеті бар? Қолынан ештеңе келмейді. Бала әжесін салып әкелген жәшікті алып кетемін дейді. Оның саған не керегі бар? Деп сұрайды шешесі. Әкем екеуің 70-ге келгенде әжем сияқты масыл боласыңдар ғой. Сол кезде осы жәшікке салып тауға барып тастау үшін керек, деп жауап береді бала. Сол жолы үлкен жұт болып аштық басталады. Аштан өлгендердің арасында кемпір мен оның қатыгез келіні бар екен. Ана дүниеге барған соң келін бірден тозаққа жіберіледі. Жындар оны балғамен ұрып-ұрып, етін сылап, сүйегін қайнап жатқан қан көліне тастапты. Ал кемпір жұмаққа барыпты. Алдына әлемнің тәтті дәмдісі толтырылған 7 түрлі дастархан жайылыпты. Айналасы мәуелеген бақ. Бірде кемпір тозақта не болып жатыр екен деп төменге сығалаған ғой. Қараса өзінің келіні жан даусы шыға ыншылдап, тулап жатыр екен. Шыдай алмаған кемпір келінін құтқарғысы келеді. Ол жындардан келінін босатуды өтініпті. Жындар айтады: бұл өте жаман пенде. Қандай амал қолдансаңыз да оның тіршілікте жасаған күнәлары ешқашан кешірілмейді. Бірақ жарайды, сіздің жасыңызды сыйлап, оған жұмақты бір көруге рұқсат етейік, депті. Келін жұмаққа әкелінеді. Кемпір келін жұмақтың тауына серуендеге шақырады. Сөйтіп, екеуі тау баурайына келгенде бір бастауды көреді. Келін енесінен бұрын жүгіріп келіп, бастаудағы тұнық суға аяғын малып жуа бастайды. Енесі: ел ішетін суға аяғыңды неге маласың? Десе, таудың суын қалай пайдалансам да өз еркім. Менен кейінгілер не болса да маған бәрібір емес пе? Деп жауап беріпті келіні. Келіннің кесірі әрекеті туралы хабар дереу жындарға жетеді. Олар кесірлі әйелдің дал-далын шығарып тозаққа сүйреп апарады. Зұлымның рухы ана дүниеде де түзелмейді деген осы болса керек.